Саламатсыздар ма, құрметті студенттер? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы құсты нормалап азықтандыру. Құсты азықтандыру жүйесі жайлы, құстарға арналған азықтар және де тауықтарды азықтандыру жайлы айтатын боламыз. Құстың ас қорыту органдарына ауыз қуысы, жұтқыншақ, өңеш, жемсау, асқазан безі мен бұлшық еттері, ішектің нәзік бөлімі, соқыршек, тоқшек және де қатпаршақ жатады. Құста тіс ерін болмайды. Жақтары тұмсық тәрізді келеді. Тауық пен күркетауықта ол қысқа да үшкір, ал суда жүзетін құстарда ұзындау және жалпақтау болады. Тауық тұмсығы қатты азықты шұқылап жеуге бейімделсе, суда жүзетін құстардікі суда жүзуге бейімделген. Ауыз қуысында және жұтқыншақта муцин мен птиолин ферменттерінен тұратын сілекейлі сілті шырынын бөліп тұратын сілекей бездерінің аузы ашылады. Муцин жемді ылғалдап өңештен өтуіне әсер етеді. Птиолин крахмалды қантқа айналдырады. Жұтқыншақ төменгі жағы тарыла түсетін қуыс түтікше болып келеді. Тауық күркетауық жұтқыншағының мойнынан төменгі бөлігінде домалақ, іші қуыс, жемсау болады. Қаз бен үйректе жемсау жоқ, оның қызметін жұтқыншақтың төменгі кеңдеу жері атқарады. Жемсауда азық бөртіп жұмсарады. Азықпен түскен ферменттердің әсерінен сөл қорытылады. Жемсауда азық 5-8 сағаттай болады. Асқазан безі толықша келген жұтқыншақ пен асқазан бұлшық етінің аралығында орналасқан қысқа түтік болып келеді. Оның ішкі қабаты тұз қышқылы мен пепсин ферментінен тұратын, асқазан сөлін бөліп тұратын без түтікшелері сілекей қабыршағымен қалыптасқан. Асқазан бұлшық еті шымыр тығыз келеді, ал ішкі жағы мүйіз қабыршақпен қалыптасқан. Егер асқазанның бұлшық етті бөлігінде қиыршық тас болмаса, азық нашар қорытылады. Асқазанның бұлшық етті бөлігінде ұнтақталған азық ішекке өтеді. Ол тауықта денесінің ұзындығынан 5-6 есе, ал қаздар мен үйректерде 5-4 есе ұзын болады. Құстың ішегі ащы және тоқ ішекке бөлінеді. Ащы ішекке жіңішке, нәзік және тыныс алатын ішек, ал тоқ ішекке соқыр және тік ішек жатады. Жіңішке ішек өте ұзын, ішінде асқазан безі болады. Оған майлы заттарды қорытуға ықпал ететін, өт жүретін жол ашылады. Жалпы азықтың протеинді, амин қышқылды және минералды құндылығын нормалау мұндай жағдайда толық рационды жемнің 100 грамм есебімен жүргізіледі. Азықтың қоректік заттарында көміртекте, протеинде, майда азықтың жалпы қуаты жинақталған. Азықпен бірге құс организміне түскен жалпы энергияның бәрі бірдей пайдаланылмайды. Оның бір бөлігі қорытылмаған заттар арқылы саңғырықпен бірге сыртқа шығады. Организмде алмасу немесе физиологиялық пайдалы энергия ғана қалады. Алмасу энергиясы азықтың жалпы энергиясы қорытылмаған энергияға тең келеді. Жұмыртқа, ет, қауырсын сияқты мол протеинді өнімдерді жеделдете түсу, құсты тек протеиннің қажетті мөлшермен қамтамасыз еткенде ғана жүзеге асады. Азықтардың протеиндік қоректілігін бағалау және құстың протеинге деген мұқтаждығын нормалау құрама жемнің 100 грамм шикі протеин бойынша жүзеге асырылады. Құстың протеинді қорегінің құндылығы ауыспайтын амин қышқылдарының мөлшері арқылы бақыланады. Құстың мол өнімділігін қамтамасыз ету үшін рациондағы алмасу энергиясы мен шикі протеиннің мөлшері олардың ара қатынасы бойынша теңестірілуі тиіс. Энергия протеинді қатынас құрама жемнің 100 граммы әрбір пайыз шикі протеинге алмасу энергиясының қанша мөлшері келетінін көрсетеді. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет. Жақсы, сау болыңыздар.